Армысыздар! Здравствуйте! Я приветствую всех, кто готов изучать казахский язык вместе с нами на Сөйле.тв. Как говорил русский писатель-педагог Константин Дмитриевич Ушинский, язык народа лучший, никогда не увядающий, вечно вновь распускающийся цвет всей его духовной жизни. Итак, продолжаем разбирать тему есімдік. Өздік есімдер. Возвратное местоимение. Өз склоняется по лицам и принимает окончание притяжательной формы. Өз, өзім, сам, өзіміз, сами, өзің, сам, өздерің, сами, өзіңіз, сами, өздеріңіз, сами во множественном числе. Өзі, сам, сама, өздері во множественном числе сами, өзімен, с собой. Например, ол өз мамандығын жақсы көреді. Он любит свою профессию. Өзімнің қарындасым, своя сестренка. Сұрау есімдіктері, вопросительное местоимение. Это слова, которые употребляются для того, чтобы узнать название, количество предметов и явлений, место, время и способ действия. Кім – кто, не – что, қалай – как, қашан – когда, қай – который, қайсысы – который, қандай – какой, қайдан – откуда, неше – сколько, қанша – сколько. Например, қайда барасың? Куда пойдешь? Үйге барамын. Домой иду. Кімді көрдің? Кого видел? Әріптесімді көрдім. Видел коллегу. Қашан келдің? Когда приехал? Бүгін келдім. Сегодня приехал. Белгісіздік есімдіктері, неопределенные местоимения, не указывают конкретно на предметы и явления, а косвенно указывают на них. Например, біреу – кто-то, әркім – каждый, әрқайсысы – каждый из них, бірнеше – несколько, әлдеқашан – давно, кейбір – кейбіреу – некоторые, үнемі – всегда. Например, біреу келіп тұр, кто-то пришел. Әркімнің компьютері бар. Каждый имеет компьютер. Әрқайсысы біледі. Каждый из них знает. Бірнеше кітап, несколько книг. Болымсыздық есімдіктер. К отрицательным местоимениям относятся слова, образованные с помощью соединения со словом еш, ни. Ешкім – никто, ештеңе – ничего, ешқашан – никогда, ешқайда – нигде, ешқайдан – ниоткуда, ешқайсысы – никакой, ешбір – никакой. А также слова дәніне – ничего, түк – вообще ничего, бірде-бір – ни одной. В предложениях с отрицательными местоимениями сказуемые имеют отрицательную форму. Например, бөлмеде ешкім жоқ, в комнате никого нет. Сөмкеде ештеңе жоқ, в сумке ничего нет. Көшеде бірде-бір адам жоқ, на улице ни одного человека нет. Слушаем, повторяем, запоминаем. Сіздің мамандығыңыз кім? Какая у вас профессия? Менің мамандығым мұғалім. Моя профессия – учитель. Актер, артист, актриса. Ақын, поэт. Аспаз, повар. Даяшы, официант.
аудармашы, переводчик. Менеджер, менеджер. Дәрігер, врач, доктор. Дәріханашы, аптекарь. Елші, посол. На этом урок окончен. До свидания. Сау болыңыздар.